Жоғары білімді жастардың көбі жалақысы жоғары мансаптық өсуге мүмкіндік беретін кеңселік қызметтерге ұмтылатын анық. Алайда бұл жолда екінің бірі жол бола бермейтін анық. Статистикаға сенсек, жоғары сынып оқушылары көбіне көп мемлекеттік қызмет, топ-менеджмент, құқықтану, экономист, маркетолог сынды мамандықтарға таңдау жасайды. Ал еңбек нарығында керісінше техникалық сала кадрлары жеткіліксіз. Бұл ретте Самұрық-Қазына Траст қоры өмірлік таңдау жобасын қолға алды. Оның аясында ұйымдастырылған тренинг сабақтар жастар арасында жұмысшы мамандықтарын насихаттап, ол жайлы кең ақпарат беруді көздейді. Қазіргі жастарымыз көбінесе офистік стилде, яғни таза киініп, таза жерде жұмыс жасағанды қалайды. Алайда жұмысшы мамандықтарының маңыздылығы, елімізге деген маңыздылығы қаншалықты екенін ол кісілерге жете түсіндіруіміз қажет. Ол кісілерді бізде білім және ғылым министрлігінің бағдарламасы бар. Ол бағдарламада нақты көрсетілген, яғни тегін кәсіптік білім беру. Сол бағдарламамен мектеп оқушының ортасындағы өмірлік таңдау республикалық жобасы бұл нақты көпірге айналмақ. Ұйымдастырушылар жұмысшы мамандықтарын кеңінен насихаттау мақсатында Қазақстанның 5 бірдей облысын аралап шықпақ. Бұл ретте оқушылармен қатар мұғалімдерге де техникалық мамандықтардың тиімділігі кеңінен түсіндірілетін болады. Яғни жасөспірімдерге дәнекерлеуші, токарь, электрик сынды кәсіпті игеруге кеңес берілмек. Осы тренингке қатысып отырып, өзіміз үшін үлкен мағлұмат алып отырмыз. Өйткені ата-аналармен осы бағытта қандай жұмыс жасау керек, оқушылармен қандай жұмыс жасау керек, және оны жаңа форматта басқаша, бұрынғыдан ерекше. Олардың ең бірінші мына мамандықты таңдаудың қандай үлкен маңызы бар екенін түсіндіру, жеткізу. Тренинг сабақтардан бөлек жоғары сынып оқушылары өңірдегі зауыттарға барып, ондағы жұмыс барысымен танысатын болады. Ұйымдастырушылар осылайша елде техникалық мамандықтарға түскісі келетін жастардың қатарын арттырмақ. Айта кетейік, жоба аясында Павлодар облысының 8 бен 10 сынып оқушылары мен 50-ге жуық педагог қамтылды. Осылайша жоба ұйымдастырушылары әлеуметтік саладағы жұмыссыздық проблемасы оңтайлы шешіледі деген үмітте. Назерке Қанағат, Алексей Гадаев, Ертіс Информ.